Отбасында зорлық-зомбылыққа жол жоқ. Облыс аумағында өткізіліп жатқан акция осылай аталады. Тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу және аталған проблемаға халықтың назарын аудару. Сондай-ақ азаматтардың полицияға деген сенімін арттыру мақсатында ұйымдастырылған шара маусым айының соңына дейін жалғасады. Ақтөбе қалалық полиция басқармасының дерегінше былтыр 9 әйел кісі қолынан мерт болса, биыл жыл басынан бері 5 әйел тұрмыстық зорлық-зомбылықтың құрбаны болған. Отбасында зәбір көрген қыз-келіншектерде аз емес. Ол арыз-шағымдарға қатысты бізде бекітілген, әкімшілік аумаққа бекітілген учаскелік полиция инспекторлары барып арызды жаңа қабылдап, әйелден ары қарай ол бойынша заңды шешімдер қабылдауға тырысады. Және де мен де өз тарапынан учаскелік полиция инспекторларымен бірлесе отырып өз қызметімді атқарамын. Жыл басынан бері 73-ші бап бойынша Қазақстан Республикасы әкімшілік кодексінің бабымен мысалға айта кетсем, 5 айдың ішінде әрі кеткенде бір 183 деп айталамын.